Кеш жарық құрметті Астана телеарнасының көрермендері, эфирде «Жұлдызбысың» шоу бағдарламасы. Әдетте танымал адамдарға мынау бізбен бірге фотоға түскен жоқ, телефонын алмайды, өзінше жұлдыз болып кетті деген айып тағылып жатады. Бұл шоудың басты мақсаты осы айып тағылып жатқан айыптар шынымен де орынды ма, қисынсыз ба? Міндетті түрде сіздермен бірге анықтайтын боламыз. Жұлдызбысың шоу бағдарламасы. Ендеше бүгінгі бағдарламаның қонақтарымен таныс болыңыздар. Психолог Мудрая, таңғы 6-дан кешкі 9-ға дейін режимді ұстанатын, қалтасынан валерьянка түспейтін, давлениесін күніне 2 рет өлшейтін, ертеңгі ауа-райы қандай болатынын аяғының қақсағанынан білетін, үйде жүннәскеймен жүретін, әңгімені біздің кезімізде ой деп бастайтын, ең бастысы ең қымбат галош киетін, әзілге ешқашан ренжімейтін, очаровательная, прекрасная, сұлу Мадина Садуақасова! Құрмет, қошеметтеріңіз! Саламатсыздар ма? Ай, красавица! Мұнда келіңіз? Ааа! Келіңіз! Отырып апты ғой! Мадина ханымға бір құрмет, қошеметтеріңіз! Мадина ханым, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз! Мен де қуаныштымын, сәлем баршаңызға! Ендеше тағы да келесі қонағымызды ортаға шақырайық. Ортамызға шығатын қазақ эстрадасының жарық жұлдызы актер, продюсер, режиссер, блогер, экономист, юрист, кардиолог болғысы келіп жүрген. Бірақ негізгі мамандығы даже мамандығы да емес. Табиғи туа біткен әнші Беркут! Браво! Құрмет, қошеметтеріңіз! Келіңіз, бәке. Ассаламу алейкум, қош келіп жатырсыз. Көңіл күйіңіз қалай, бәке, жақсыз ба? Жақсы. Менің ойымша, Мадина ханым, бәкеңнің бүгін Айша жеңешеміз бірінші рет келіп тұрған сияқты бұл бағдарламаға. Солай ма? Иә, бірінші рет. Жалпы бағдарламаға. Үнемі қос-қос болып бірге қол ұстасып жүретін, бүгін бағдарлама тек қана Беркут ағамызға қатысты болады, және де Мадина ханымға қатысты болады. Жалпы өмірде қандайсыз Беркут аға? Қарапайымсыз ба, әлде сәл-сәл-сәл-сәл кішкені жөтеліп ауратыңыз бар ма? Жұлдыз ауруымен. Бар ғой. Міне, бірінші қонағымыз келе салып, өзінің жұлдыз ауруымен ауратын мойындап отыр. Кейбір қонағымыз... Кішкені ғана. Иә, кейбір қонақтарымыз айтады, жоқ, мен деген қарапайымын, құдай ау, халыққа бір таман жақынбыз ғой дейді тағына. Ана жерге келгеннен кейін көкпеттен бізбен ұрсып, сазарып отқанын көрсеңіздер. Мадина ханым, сіз ше? Негізі мен сыртта бар ғой, сондай бір сыртынан қараған кезде бір сондай өзінше сияқты болып көрінем адамдарға, иә, негізі солай болып тұрады. Кейде ойлайды да адамдар сондай деп. Сондай тәкаппар сияқты менсінбейтін. Негізі керісінше. Ол рас деп. Мен жоқ. Мен тым қарапайыммын. Бұның енді барлығын біз бағдарлама барысында анықтайтын боламыз. Олай болса, төрлетіңіздер. Келіңіздер. Көрдіңіз ба? Беркут ағамыз қарапайым, бірінші сізбен амандасты сіздермен. А, Мадиночка? Мен вообще-то кірген кезде амандастым, есі што? А, біз байқамады. И еще мен еще отырып алдым, былай сразу. Ой, не айтам. Ал, құрметті көрермендер, менің қасымдағы отырған қазақ эстрадасының жарық жұлдыздарын бәріміз танимыз. Бірақ біздер олар туралы білмейтін фактілерде жоқ емес. Сондықтан да экранға назар аударайық. Мадина Садуақасова 1979 жылы стоп. Оның өтініші бойынша 1993 жылы дүниеге келді. 79 жылы сыныптастарының айтуынша Мадина сыныптағы ең әдемі, ең ақылды, ең сыпайы қыз еді. Бір қызығы ол сыныпта бір-ақ қыз болды. Мадинаның дауысы мен сымбатынан шабыттанған конфет фабрикасы молочный шоколадқа Мадинаның атын берген. Содан кейін сол конфеттің сатылымы 99%-ға түсіп кетті. И то 1%-ның туысқандары көтереді екен.
Мадина Садоқасова апай тәте әпше дегенді ұнатпайды. Бір сөзбен айтқанда, Мадина бәріне өз күшімен, адал еңбегімен, талантымен жетті. Бұл үшін Мадина тәтеміз молодец. Мадина Садоқасова қыз ұзатуда сыңсыды көп айтатын соншалық, өз балаларын мектепке шығарып салғанда арттарыңа қарамаңдар деп шығарып салады екен. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз, Мадина Садоқасова. Ендігі кезек Беркут аға сізде. Ал кеттік. Айбек 1976 жылы шілде айының 17-сінде Тараз қаласында дүниеге келген. Беркут 1976 жылғы болғанымен, по понятиям 54-ші жылғы. Беркут ол еліміздегі ең танымал құс. Жұлдызнама бойынша шаян, туған жылы бойынша ұлу, лақапаты бойынша бүркіт, жалпы жануарларға жақын адам. Бүркіт құсының көзіндегі жабдығы болмаса ұшып кетеді, ал әнші бүркіттің көзінде әчкі болмаса ән айтып кетеді. Бүркіт пен Айшамен шетелге шықса, ұшаққа тек Айша ғана билет алады екен. Өйткені бүркіт өз ішіп бара салады. Бүркіт комедиялық фильмді әзілсіз түсірген жалғыз адам. Бүркіт тамақ жегенде жай шықып-шықып жейді екен. Жалпы бүркіт өте еңбекқор, қазіргі жетістігіне өз қолымен жеткен қоғам қайраткері. Шапала құрмет, қошеметтеріңіз. Құрметті қонақтар, бұл жоба өзі басы әдемі басталады. Барлығы достық пейілмен басталып, соңы немен аяқталатынын ешкім білмейді. Бұл бағдарламаның өзінің заңы бар. Бұл бағдарламада түкіруге болмайды. Боқтық сөз айтуға болмайды, және де ренжуге болмайды. Қалған бәрін істей беріңіздер. Жалпы, сіз көп ренжіп қаласыз ба, Мадина ханым? Жоқ, қатты көп ренжімеймін. Тамаша. Дәл осы пікіріңіз бағдарламаның аяғына дейін қалса екен. Бүркіт мырза, сіз қаншалықты ренжисіз? Мен тек ренжімеймін. Жапше. А? Жапше. Жапше? Вапше ма? Жапше дедім ба? Иә, жапше, жапше. Мен жапше. Жалпы ренжімейсіз ғой. Жалпы. Тамаша, олай болса қадірменді ағайындар, біз сізге шоудың шарттарын түсіндіре кетейін. Жалпы, әр айдарда бал жинау арқылы сіздер жеңімпаз атанып отырасыздар. Соңында 5 айдардан жиналған толық балдардың саны арқылы осы шоуда кім жеңімпаз, кім қарапайым, кім шын мәнісінде жұлдыз ауруымен ауру жүрген... Жұлдыз ауруымен ауырған ұтады ғой. Ұтады. А-а-а. Қызығы сода. Ойбай. Статуэткан соған бересің, да? Жұлдыз ауруын патпылшат етесіз ба? Деп сұрайсыз. Бұл жұлдыз ауру деген уже болып ауырып-ауырып біткен. Тамаша, олай болса қадірменді ағайындар, құрметті Астана телеарнасының көрермендері, эфирде «Жұлдызбысың» шоу бағдарламасы. Құрметті көрермендер, бірінші айдарымыз «Есіңде ме» деп аталады. Есіңде ме? Ух, сразу билеп кеткіміз жүріп кетті. Есіңде ме сол бір күнде? Жалпы, бұл айдарда мен сіздерге өздеріңізге қатысты 10 сұрақ қоям. Сол 10 сұраққа кім көп жауап береді, жеңіске жетеді. Келістік па? Мадина ханым, мен сіз талай-талай нәрсені додадан өтіп келеатқан адамсыз. Сіз бұл бағдарламаны бірінші бастау керексіз. Ал, дайынсыз ғой? Иә. Сіздің күнде жаныңызда жүретін Іңкәр есімді көмекшіңіз. Иә. Қанша жыл болды қасыңызда көмекші болып жүргеніне? Ол 9 ай болды да, қасымда сосын кетіп қалды декретке. Декретке? Иә. Сосын қайтып алдыңыз? Жоқ. А, әлі декретте. Декретте, бірақ келеді. Күтудемін, декреттен шығады. Жалпы Іңкәр сізге өзінің ренішін бетіңізге айтатын беді, әлде басқа біреулер арқылы жеткізетін беді? Ренжімейтін сияқты маған? Ренжімейтін сияқты? А что? Не болды? Қазір біз бір видеоны сізге көрсетеміз. Одан кейін сіз шыға салып, Іңкәрға звандап, «Ты чё делаешь? Ты чё такое?» деген әңгіме болмасын. Келісіп алайықшы? Олай істемейсіз ғой? Жоқ, звандамаймын, бұл баласы бар, кішкентайы бар. Іңкәр, сенің балаң бар, сені Құдай сақтады. Іңкәр есімді көмекшіңіз, фамилиясы қандай? Зарлыхан. Зарлыханова. Бірақ инстаграмға Іңкәр Зарлыхан. Ким емес па? Ким? Жоға да. Жоға да.
Дұрыс шабалақ құрмет қошеметтеріңіз. Дұрыс таптыңыз, яғни сіз қарапайым екесіз. Айналаңыздағы адамдардың аты жөнін жалпы кейбір-кейбір өзіңізге керек емес ау деген деректерді де сіз біледі екесіз. Бұның өзі бір үлкен бір мақтаныш сейбілейді кеудемізге. Сіздің туған сіңіліңіз бар ғой? Иә, Жания бар, Дина бар. Жания, Дина? Дина бар, Жания бар. Дина бар, Жания бар. Пысықтау Жания. Пысықтау Жания. Қазір Үңкардың орнында Жания. Пысықтау деп бүйтіп айттыңыз ба? Соның күйеуі? Аңсар. Яғни күйеу балаңыз. Иә. Е, мынан точно айта берейік. Күйі қысқа, олар немен айтқан? Қане? Олардан бәрі шығады, олар андай ашықтар. Жақсы, ал дайындалыңыз. Сіздің туған сіңіліңіздің күйеуі, яғни күйеу балаңыз Аңсардың туған күні қашан? Все, қарапайымдылық осымен бітті. Звезда подключается. Аңсардың. Ал? Сіңілімнің туған күні 22-ші күні. Сіңіліңіздің бұл жерде қатысы жоқ. Бұл жерде сіңіліңіздің күйеуі Аңсар. Вариант ответтерді айтайын ба? Аха, давай, айта бер. А. 10-шы маусым 1986, Б. 9-шы тамыз 1987, С. 5-шы ақпан 1987, Д. 8-шы шілде 1987. Туған күйеу балаңыз. 9-шы шілде 1987. Зорға есіңізге түсірдіңіз. Шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Кетіп бала жасады ғой? Дұрыс емес. Күйеу? 8-ші шілде. Сіз 9 деп атсыз. Ой. А, сол 2-шісі ма? Жаңа 2-шісі айтты. Білмеймін, енді өзіңіздің күйеу балаңыз ғой, маған не дейсіз деді. Енді білмейді екен, иә. Болды. Минус бар. Болды. Бұл жерде енді бүгіннен бастап сізге күйеу бала емес, қайнапасы күйеу баласының туған күнін білмейді деген, бұл енді масқара. Ал құттай бір шаруа бірдеңе болып қалса, Аңсарчик деп сразу звондайсыз да, а туған күн білмейсіз. Что такое? Что за қайнапашка такая? Звезданутая. Уа! Или жұлдыз аурумен ауыратын қайнапаң бар, Аңсаржан. Кеттік ал. Ал кеттік. Қызылордадағы үйіңіздің? Иә. Yeah. Бар ғой үйіңіз? Болған. Қазір жоқ. Не істедіңіз оны? Оны біз анандай не жасап жібердік. Алмастыру. Абмен. Яғни абмен. Қызылордадағы үйіңіздің қарама қарсы тұратын көршілеріңіз бар. О, сосын? Көршілеріңіздің есімдерін білесіз ба? Көршіңіз Титтай бірге өскен. Ол кезде сіз жұлдыз емессіз, сіз қарапайымсыз. А, қарашаңырақтағы ма? Сарин көшесіндегі мына жерде. А. Оспановтар әулеті. Аха, сосын. Қарама қарсы Оспановтар әулеті. Тұры қарама қарсы Оспановтар әулеті. Аттары. Марат аға бар, Фатима апай бар, сосын балалары Дина Оспанова. А. Медет пен Фариза. Б. Мұхтар мен Фатима. С. Мұрат пен Айнаш. Д. Мақсат пен Зухра. Фатима апай мен жаңа Мұхтар аға шығар. А, Марат аға емес, Мұхтар аға. Мұхтар аға, ойбай, біреудің күйеуін ауысып жүр. Мұхтар аға. Дұрыс, шапалақ құрмет көрсетеміз. Мұхтар мен Фатима. О, көршіңізді танып отырсыз, оған да шүкір. Ол кезінде тұрған. Жұлдыз аурумен ауырмапсыз әлі. Да. Сем ем. Не ол, не зат ол? Білмеймін ғой, сіз сөйтіп. Ән айтыпсыз ғой, сем ем. А, сен ем. А, сен ем ба? Иә. Сен ем деп кімге айтып жатсыз? Жігітке айтып жатырмын, сен ем. Емімсің мен. Дәрімсің деген сен. А, сен емімсің ба? Сен ем. Ем деген не сөз құрсын? Не айтып отырсың сен бұл? Кімге ем деп отырсың тал түске? Жоқ, ем деген андай не ғой? Лечение ше? Хоши. Ол сен ем деп аталады. Ай. Сен ем деп аталады. Бұл аты өзі қызық екен ше. Әніне түсірілген клиптің. Иә. Бәрін білемін мен. Сол операторға ақшасын қайтармапсыз әлі. $300 қалыпты. Сол оператор келіп тұр. Ондай жоқ қой. Ой, не айтам. Ондай жоқ емес, ондай деген жоқ. Сен әніне түсірілген клиптің операторы кім? Ой, мен білемін. Вариант А. Әлібек Әміржанов. Б. Асхат Сұлтанбаев. С. Азамат Дулатов. Д. Нұрсұлтан Базарбай. Нұрсұлтан Базарбай ғой. Шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Тамаша. Өте дұрыс.
Енді жалпы жадыңыз қалай? Память. Сақтау қабілетіңіз, есте сақтау. Болады, жақсы. 8. Yeah. Өзіңіздің жақыныңыздың телефон нөмірі енді соны білмесеңіз мен енді білмеймін онда. Сіз шынымен де қарапайымдықтан кетіп қалғансыз онда. Күнде араласасыз, күнде звондайсыз, Құдайдың құтты күні. Енді өтірік айтып кетсем, күніне бір 20 рет сөйлесетін шығарсыз. Да. А, сүйікті жарыңыздың нөмірі? Жоқ, ондай емес, оның нөмірін жатқа білемін. Оның нөмірі 103 десе. Жоқ. Б, жан құрбыңыздың нөмірі? С, менеджеріңіздің нөмірі? Д, әкеңіздің нөмірі? Жоқ, папаның нөмірі ондай емес. Оның аяғы 29-29. Аяғы 29-29. Так. Жоқ, вообще, нақты жоқ ондай. Қой, неге жоқ? Бұл жерде жазылып тұр бәрі. А, да? Бәрі жазылып тұр бұл жерде. Просто есіңізге түсіріңіз. Тұра тұр, так. Сүйікті жарыңыз, жан құрбыңыз, менеджеріңіз, әкеңіз. Әкемде емес. Емес. Менеджер шығар шол? Сол. Шығар ма, или менеджер? Менеджер болсыншы. Шабала құрмет қошеметтеріңіз таптыңыз, бірақ нақты білмей таптыңыз. Өйткені менеджердің нөмірін не істейсіз оған? Тек задание беріп қойып, жұмсап отырсаңыз, негізі оның нөмірін жаттау, иә? Ары қарай кеттік. Қазір дүкендерде тұздың бағасы қанша? Ой, оны ешкім білмейді. Тұздың бағасы? Ешкім білмейді. Бүкіл халық біледі. Қарапайым халық біледі. Айбек білмейді. Сұрасам, бәрі айтады. Сіздер де білмейсіздер ғой, иә? Айтпаңыздар. Ешкім білмейді, қазір қымбаттап кеткен ғой. Сіз тамаққа тұз қоспайсыз ба? Қосам. Әлі дүкенге бармайсыз ба? Дүкенге не үшін бармайсыз? Қарызыңыз бар ма? Жоқ, дүкенге барам. Тұз алмайсыз бірақ? Тұзды алам. Тек? Білмеймін, может, бір... Тұз, арал тұз. 200 теңге шығар? Жоқ. 300 теңге. Былай істейік. А. 65-80 теңге. Б. 80-100 теңге. С. 100-120. Д. 120-150. А, сондай арзан ба не тұз? Күшті екен ғой да. Ойбай, сіз вообще тұзды менсінбейсіз ғой сәмшем. Тұздың бағасы айфонмен бірдей болады деп кім айтты сізге? Жоқ, қазір бәрі қымбаттап кетті дегенге. Иә, қазір ол кішкене. Жоқ, мен алатын жердегі бәрі қымбаттап кетті. Негізі дұрыс жауабы? Ең қымбатын айтшы қайсысы? Ең қымбаты 120. 120-150 теңге. Дұрыс емес. 65-80 теңге тұрады, дұрыс. Вот так вот. Яғни сіз қарапайым халықтың өмірінен ешқандай хабарыңыз жоқ екен. Кеттік ал. 2020 жылы 8-ші ақпанда карантиннің алдында. Иә. Yeah. Сіз Инстаграмда құттықтаған адамның есімі. 8-ші ақпан күні 2020 жыл Инстаграм желісіне мынадай пост қылып салыпсыз. А, пост қылып. Жаным, күнім, келіп жеткен туған күнің құтты болсын, ғұмырың ұзақ болсын деп. Білмеймін, шын жүректен жаздыңыз ба, бірақ сөйтіп құттықтапсыз. А. Мейрамбек Беспаев. Б. Азамат Сатыбалды. С. Айнұр Көпбасарова. Д. Роза Қуанышқызы Рымбаева. Роза Қуанышқызы емес. Айнұр Көпбасарованың туған күні негізі 7-сі, мен мүмкін 8-і салған шығармын 12-ден кейін, да? Айнұр Көпбасарова. Ұмытып кетіп, соңғы күнді айтып, салып жіберейінші 12-ден кейін. А, нет, подожди, у неё не 7-го. Может, туған күн деп атсыз, бірақ. Туған күн деп атсыз. Бәке, сіз қалай? Маған көмектесіп жатыр, бізде ауыз бір шығып бар. Өзіңізге қиын болған кезде, мына кісі сізге көмектеспейді. Сіз қарапайымдылықты біліп отырсыз, иә. Жоқ, или Маржан Арапбаева, или... Бұл жерде вообще Маржан Арапбаева қарап. Мейрамбек Беспаев бар. Айнұр. Айнұр Көпбасарова. Дұрыс, шапала құрмет қошеметтеріңіз. Ұлыңыз Ануар. Иә. Yeah. Сыныптағы шкафчик бар ғой? Иә. Yeah. Шкафчигінің нөмірі қандай? Сіз қарапайым жұлдыз ана болсаңызда да балаңыздың мектептегі шкафчигінің нөмірін білмеу, енді я даже не знаю. Шкафчиктің нөмірі жоқ оларда. А? Шкафчик жоқ па оларда? Шкафчик бар, нөмірі жоқ. Нөмір бар. К сожалению, бар. Бар да? Иә. Yeah. Сіз білмеймін мен. 1 сентябрьде кіргізесіз де балаңызды 25 майда алып кетесіз ба? Одан кейін жиналыс бар арасында күзгі бал, жаңа жыл, наурыз, 9 май. Варианттар бар ма? Варианттар бар. А. 83.
B 43, C 38, D 44. Класында 20 бала бар, э? А? Класында 20 бала бар. Класында 20 бала бар. Шкафчик, билмейм. Шын айтайын, билмейм. Билмейсиз, да? Билмейм. Мойындайм. А того жұлдыз болып жүр балаңыздың шкафчигінің нөміріне. Балаң не істеп жүргенін білмейсіз. Білмейсіз ба сонда? Бұл енді жауабыңыз мына жерде жазып тұрған жоқ па газеттің? Хош. Жоқ, білмейді екенмін, шын айтайын. Білмейсіз ба? Жасырмай қояйын, білмеймін. Енді айтуы мойындау білуде ерлік деп жатады. Мадина ханым мойындап отыр. 38 шкафчигінің нөмірі. Ішінде киімі бар, үстінде бас киімі, астында аяқ киімі. Жақын құрбыңыз кім? Шахадат. Адатта, Шахадат ханымның жақын құрбыңыз ғой кәдімгі. Иә. Сізбен бірге өскен. 22 жыл. Енді қанша звезда болсаңыз да, Шахадатты енді сіз айырбастамайсыз, дұрыс па? Ешқашан да. Енді Шахадаттың бұл сұрағына сіз енді мүдірмей жауап беретін сияқтысыз. Шахадат ханымның пәтерінің нөмірі. Күнде барып жүрсіз үйіне, звонок соғасыз, есік тықылдатасыз, түн демей, күн демей. Так, тұра тұр. Пәтерінің нөмірі. А. 400, е? Сөйтпесілім? А. 453. Жоқ. Б. 466. С. 448. Д. 468. 466. Шабалақ құрмет қошеметтеріңіз дұрыс. Күнде баратын болып тұрсыз Шахадатқа. Өсек айтуға түсек. Мен сұраған жоқпын, өзіңіз айтып қойдыңыз. Сіз Қызылордада 2 жыл спортпен айналысқан екенсіз. Иә. Одан ешқандай нәтиже жоқ болды. А, жоқ, ойнайдым. Нақтырақ айтсақ, дзюдомен. Иә. Сонымен сол кездегі тренеріңіздің есімі дзюдодан сабақ берген. Мұрты бар кісі, да? Бүйтіп еске алып отырсың. Медитация жасайсыз ба? А, Иманбек. Ишанбек аға. Дұрыс, шабалақ құрмет қошеметтеріңіз. Тамаша. Әдемі сұрақтарға мүлтіксіз мүдірмей жауап берді, бірақ жеңіс кімде соңында білетін боламыз. Мадина ханым, әлде бір кезде қарапайым болдыңыз, бір жерде жұлдыз ауруымен ауырдыңыз, бір жерде... Тек қана сол бір ғана сұраққа жауап бермедің ғой, баламның... Жақсы, ештеңе етпес. Балаңыздың шкафчигіменен... Самый главный враг. Күйеу балаңыздың туған күнін ұмыттыңыз. Қарам. Жақындарыңызға мүлдем көңіл бөлмей дегенсіз. Келесі. Берік аға дайынсыз ба? Иә. Ана күшті көмектесіп жатыр едіңіз ғой, Мадина ханымға. Енді өзіңізді байқайық. Так, әскерде сізге... Әскерде болдыңыз ғой? Қай жерде? Республикалық ұлан. Ұланда болдым, сонан кейін Бурабайда болдым. Бір жылдық па, 40 күндік әскер ма? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл. Сізге ән айтқызған адам кім? Мұрат Раисов. Бірден айтты ғой, шабала құрмет қошеметтеріңіз. Енді армияда болған адам детті ешқашан ұмытпайды. Әлі күнге дейін араласып құраласасыздар. Әлі күнге дейін айтқыздыра ма? Сізге айтқызатын еді, қазір екеуіңізге айтқыза ма? Тамаша. 12 саны сізге өте жақын. Неге? 12 саны сізге өте жақын. Себебі А. жылда 12 ай бар. Б. 12 жасыңызда ғашық болдыңыз. Ғашық болдыңыз. С. 12-ші мектепте оқыдыңыз. 12-ші мектеп. Сағат 12-де дүниеге келдіңіз. 12-ші мектепте. 12-ші мектепте оқыды. Шабала құрмет қошеметтеріңіз. Тамаша. Ары қарай жалғастырайық. Ой, ешкім ұмытпайды ғой. Сіздің алғашқы продюсеріңіз? Ол да маған көмектесіп тұр. Қайтадан сұрайыншы, балаңыздың шкафчигінің нөмірі қандай? Уже забыла. Уже ұмытып кетті. 38 дедің ғой. 38 емес, 44. Дұрыс, дұрыс, 38. Ал, сіздің алғашқы продюсеріңіз Евгений Жағалтай, екеуіңізге ортақ не бар? А. Туған күндеріңіз бір күнде, ол да Тараздікі. Б. Сіз оған қарыз болып қалғансыз. С. Ол сізге қарыз болып қалған. Д. Жұлдыз жорамалдарыңыз шаян. Шаян? Жұлдыз жорамалдарыңыз шаян. Бірақ күн ғой, екеуміз туған күніміз 12-16 шілде, менікі 17 шілде. Шабала құрмет қошеметтеріңіз, тамаша. Бала күніңізде Клара Цеткин көшесінде тұрған кезде өзіңізден үлкен көршіңіз болыпты. Ол көршіңіз екеуіміз... Талдың түбінде десең. Жоқ, ойнайдым.
Sonun ismi kim? Özünüzden ülken kurşunuz. İsmi A. Piotr. Paşa. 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 Studiyamızın konağı Paşa. Bunu aytam. Dürüst. Ya Павлик. Неге Паша деген кезде күлдіңіз? Паша есіме түсіп кетті. Ол просто екеміз жаңа ойыншықтарды ауыстыратынбыз. Ол мені алдап кетеді. Мен үлкен үлкен етіп жүрсіз. Машинкаларымды бәрін алдап жаңа орлап алатын. Сосын сіз бақырып жылап Айшаға, а Айша ол кезде жоқ қой. Ал жақында су жаңа көлік алыпсыз. Mercedes 140. 1998 жылғы. Объемы 3.2. Жапондық. Қайдан білесіңдер? Білеміз. Цветін айтайын ба? Черный. Черный бриллиант. Сұрақ. Көліктің сізге дейінгі иесінің аты кім? Оо. А. Қайрат. Б. Орыс. Саша. С. Влад. Д. Марк. Кім? Бір, төртінші. Марк. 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 Шабалақ құрмет қошеметтеріңіз. Неміс кім деді ғой? Иә. Сіздің жұлдыз болғаныңыз соншалық үйіңізде охрана бар екен. Кімнен қорғанып жүрсіз, көке? Жо, негізі бізде үйде ит бар екен. Ит бар. Ит тұрлап кетеді деп охрана қойып қойдыңыз ба? Жоқ, итті жаңағы тастап кете алмайсың да, біз жаққа бір аптаға, екі аптаға кетіп қалатын болсақ, итке тамақ беру керек. Ол итке қарау керек өзіне. Компания ғой, охрана. Бұл өздері охрана бәрі бірге тамақ ішеді ме сонда? Бір дастарханда? Онысы қызық екен. Үйіңізде охрана бар екен, күзет бастығының аты кім? А. Амангелді. Б. Аманжол. С. Аманбай. Д. Наиль. Подсказка айтайын ба? Айтшы. Подсказка айтпашы. Амангелді. Амангелді. Шабалақ құрмет қошеметтеріңіз. Бұл жерде Берік ағамыз үйіне жақсы қарайды. Үйінің ішіндегі сыртында не болып жатыр, ішінде не болып жатыр, қатты қадағалайтын көрініп тұр. Үйіне келгенде жұлдыз емес екен. Жұлдыз ауруына шалдықпаған адам көршілерін жақсы тану керек. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық дейді. Олай болса, қазіргі тұрып жатқан үйіңіздің сол жақ және оң жағындағы көршілеріңіздің есімі кім? Ғалым Леонид. Ғалым оң жақта? Жоқ, сол жағымда ғалым, оң жақта Леонид. Шабалақ құрмет қошеметтеріңіз тамаша бірден тапты. Өткені көршілерменен күнде көршілеріңіз тойдан кейін күтеді дейді ғой, сағат қойды. Закуска, а, жақсылы. Жұбайыңыз Айшаның, енді Айша туралы, жеңешеміз туралы барлық информацияны білетін шығарсыз енді. Жұбайыңыз, өзіңіздің серігіңіз Құдай қосқан. Кім біледі, айта берсе. Сүйіктіңіз. Иә. Жұбайыңыз Айшаның аяқ киім размері. 39. Қойшы. Иә, мен балаларымның да размерлерін білемін. 33, 30, 27. Варианттарға көшейік. 36, 37. 39 деймін. Білемін ғой мен аяқ киім. 39, 40, 40, 40, 40, 37, 38. Яғни жеңешеміздің сол аяғы 39, оң аяғы 40. Дұрыс па? Жоқ, екеуі де 39. Екеуі де 39. Шабалақ құрмет қошемет. Өйткені мен бір үлкен ұлымдікі 33, ортан ұлымдікі 30, қызымдікі 27. Тамаша. Бәріне өз аяқ киім алып келеді. Мен шкафчигін білмеймін баламның. Шкафчигін білмейді баласының мына кісі. Кстати, балаңыздың шкафчигі менен Айшаның аяғының размері бірдей екен десек. Мен бірақ баламның аяғының размерін білемін. Білесіз ба? Қанша? 34. 34, 6, 8, 45. Балам өсіп барады десе. Ары қарай. 34. Жұбайыңыз Айшаның аяқ киім размерін біліп алды. Балаңыз барып жүрген балабақшаның нақты адресі қандай? Қызыңыздың балабақшасы. Иә. Нақты адресі қандай? Адресін білмеймін. Луганскіде. Луганскіде. Мен былай ешқашан адрес жаттамаймын мен. Жалпы Керей Жәнібек хандар 9Б дұрыс жауабы. Сіз Луганский дегенсіз, шатастыңыз. Енді Луганскімен барамыз ғой. Иә. Бірінші айдардың нәтижесінде басымырақ болған енді жалпы қарапайымдылық жағынан да, сұраққа жауап беру жағынан да басымдырақ болған Бүркіт Мырза сияқты. Бірақ қазір жеңімпаздарды анықтайтын боламыз. Айдарымыздың аты есіңде ме деп аталады. Олай болса нәтижесінде Мадина Садуақасова мен Бүркіттің арасындағы тартыста Бүркіт Мырза жеңіске жетіп отыр. Шапалақ, құрмет, қошемет. Қандай күшті, да?
Енді келесі айдарымыз. Айдардың аты «Таныдың ба» деп аталады. Айдардың шартын түсіндіріп кетейін. Үш сұрақтан болады. Бірінші сұрақ фото сұрақ, екінші сұрақ аудио сұрақ. Аудио сұраққа екі рет тыңдауға рұқсат бар. Үшінші сұрақ видео сұрақ. Оны тек бір рет тыңдайсыз. Бірінші кім бастайды? Бүркіт аға, Мадина ханым? Мадина ханымнан бастайық. Фото сұрақ. Сіз жұлдыз болып кетпей тұрған кезде өзіңізбен бірге өскен құрбыларыңызды жұлдыз болып кеткеннен кейін ұмыттыңыз ба, ұмытпадыңыз ба? Соны қазір біз анықтайтын боламыз. Кеттік ал, фото сұрақ. Күшті екен. Мына үстіңіздегі. Тоқтар Мұсеріков. Артыңызда тұрған Тоқа. Тоқтар. Тоқтар Серіков. Тоқтар Серіков болғанда сіз сонда қалай? Артыңыздан келіп Тоқтар Серіков құшақтай бере ме сонда? Жоқ, мен құрдасымның күйеуі ғой, тұра тұр, Тоқа ма? Иә, Тоқтар ғой. Кім болды құрдасыңыздың күйеуі? Құрдасыңыз болса екен, ладно. Тоқтар бұл, Тоқтар Серіков. Ар жағында бейбіт жүгіріп келеді, көрдің ба? Шын ба? Дұрыс па? Дұрыс. Ешқандай? Ешқандай сомнение жоқ. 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 Тоқтар Серіков, дұрыс жауабын көрейік. Фото сұраққа дұрыс шабала құрмет көрсетеміз. Тоқтар Серіков, қайдан білдіңіз бірден? Бұл қазақ фильм киностудиясының артқы коридоры, бөлмелері. Бөлмелері. Тамаша, ары қарай жалғастырамыз. Бертіп мырза, сұрақ сізге. Фото сұрақ. Бұл жерде қазір біз анықтайтын боламыз. Ойбай. Бұл жерде бәрі сізге ұқсайды. Кім мыналар? Бұның барлығы беркуткалар. Тек қана Айша ханым ғана өзінің фотосы. Енді Айша ханым танып отқан шығарсыз. Мына айналаңызда, сол жақтан оң жаққа қарай айтып отырсаңыз, бұлар кімдер? Кімдермен отырсыз? Неғып отырсыз жалпы? Өзіңіз қаяқтасыз? Бірінші өзіңіз тауып алыңызшы. Мен мына отырмын сол жақта. Білмеймін ғой, ясно менен сұрап отырсыз. Өзіңе қарап тұрып мені сұрап отырсыз. Фотошоп қой енді, мен мына қайдан білемін? Фотошоп болғанда енді өзіңіз танитын шығарсыз. Қай жерде сіздің басыңыз, сіздің басыңыз емес? Иә, мына мен. Мынау сіз. Дұрыс таптыңыз. Мына түсірілім болып тұр ғой. Екінші. Бұл не ғой? Жоқ, кинопаркті. Сіздің артыңызда кім? Сіздің артыңыздағы. Білмеймін. Енді кішкене ойланып қарасаңызшы. Менің артымда? Мына артыңызда келесі отырған мұрттыдан кейін ары қарай. Кім отыр? Мұртты өзі ғой. Яғни таппадыңыз. Айналаңызда кіммен отырғаныңызды білмейсіз. Звездасыз. Сізге бәрібір. Айшаңыз қасыңызда болса болды. Ешкім танымайсыз, сонда кіммен отырсыз? Не үшін дастархан басында отырсыз, оларды танымайтын болсаңыз? Олармен араласпайтын болсаңыз? Етене жақын араласпайтын болсаңыз? Қандай варианттар бар? Бүйтіп тұр саусағы. Бүйтіп тұр? Иә. Кім бар, бір саусағы бар, дос? Қаншыдан шығар, иә? Білмеймін, енді Бүркіт аға. Өзіңіз таңдыңыз, келесі. Меніңше бұл... Киімдері солардікі, иә? Киімдері солардікі, иә. Ішіндегі ең дұрыс киімі солардікі. Сіздікі не киім ана, киіп алғаныңыз? Сап-сары болар. Кинодан шыққан киім. Кинодағы образыңыз. Мадина ханым кішкене. Жарайды, көмектескім келіп тұр ғой енді. Рұқсат болса. Көмектеспей ақ қой. Мадина, сен барсың ба мында? 38 деп қайталай беріңізші ішіңізден. 38. Баламның шкафчигі, баламның шкафчигі. Бұл анау... Енді оң жақтан бастайықшы. Айнаның бәрін ауыстырып. Ер адамдар танымайтын шығарсыз. Оң жақтағы енді қызға болса да көзіңіз түсіп қалады ғой. Сол жақтан. Мен қыздарға қарамаймын ғой, Айша бар кезде. Айша жоқ кезде сүзем десей көзбен. Көзбен сүзіп. Айша жоқ кезде өлгеніп қалайыншы деп. Хотя бы көзбен. Қарасаш, менің көзім қайда қарап отыр. Бір бірден ашып отырамыз. Қайсысын ашамыз? Кімді ашамыз? Менің артымды аш. Көрейік. Сіздің артыңыздағы адамның фотосын ашамыз. Аты кім? Дамир. Дамир. Яғни Эрик Тастанбеков ағамыздың баласы, режиссер Дамир. Дамирдің артындағы тұрып тұрған джинсовкадағы. Элдар. Элдар. Кім Элдар? Мына Элдар деген ол. Элдар. Жолдас бала. Жолдас бала. Саусақпен пальца ойтитып отырған кім? Марат. Марат. Дұрыс па? Жоқ, Қанат. Қанат. Қанаттан кейін. Иә. Қанаттан кейін. Қанаттан кейін Марат. А? Марат шығар. Марат. Аш. Саян. Саян.
Sonda вообще tanımayan adamlar mı otura veresiz ya? Kanatlı tanımıyorsun. Eldar da aittim oy mu? Sayan tanımıyorsun şimdi. Eldar tanımıyorsun şimdi. Ana ikini tanımıyorsun. Ortadağa. Sayanın arasındağa. Ayşe mi? Ayşe emes koy bu Photoshop'a ağa. Yok Ayşe o. Ayşe dürüst. Yok ya gelin kendi. Vay sıkıntı. Mınca kızlar bilmeydi ki. Mınca kızlar da? Hepsi bilmeyiz. Tanımayın. Ne kılasın bu kızlar dedi Ayşe Turgan gözde kardeşim. Ya. Gettik al aşağımız. Haa. Aygerim. Aygerim. Kim? 38, 38. Aygerim kömekçisi, kömekçinizde tanımaysız o. Osu kinonun ötüğüne, osunun bağırlığının şarmasını... Kıyım oy. Şap, şaup jürgen adam sol günü neyip bir yiyip gelgenine kabarınız yok ba? Aygerim. Aygerim koy bul. Odan giyim. Nağızı kim buldu gün? Naksı? Esimde jok. Esinizde jok ya? Yani Aydar'dan atı esin deme deyip atılar. Bul Mira. Mira. Kinonunuzdağı звукорежиссер. Jo, vizajist. Vizajist. Bitip tıratın. Şötkü menin. Şabalak kürmet koşemetleriniz bu yerde şimdi şın mänisinde şimdi dürüst koy şimdi kino premieradan şıkıp jatır. Jaña kino tuğında şıkıp jatır. Bu yerde şimdi adamdı tanımağı ol orındı. Ötkeni jaña kinodan şıkıp atkandan keyin ol aurıp tur bu yerde. Jıldız aurumen aurıp premiera işkim tanımaydı. Tek qana ayelin qana tanıp otur. Bu konkursta foto sıraq konkursında bizde 38'dik Madina jeñip otur. Арғарай жалғастырамыз. Енді Мадина ханым, бұл жерде аудио сұрақ, мұқият тыңдайсыз. Аудио сұрақ. Кім болуы мүмкін? Мадина, қалайсыз? Барып келдіңіз ба студияға? Ал. Жамбол емес па? Жамбол деген жігіт. Мен қарам, кіммен? Жамбол деген жігіт ау. Сіздің кіммен араласып жүргеніңізді қайтадан енді. Да, екі рет тыңдауға болады, иә? Иә. Алдамай тағы да бір рет. Мадина, қалайсыз? Барып келдіңіз ба студияға? Бұл Жамбол деген студия. Яғни, сіздің музыкалық продюсеріңіз. Жоқ, жоқ. Енді бұл жалпы бір жобалардың музыкалық продюсері. Жобалардың музыкалық продюсері Жамбол. Дұрыс, Жамбол, құрмет қошеметтеріңіз. Енді шынымен де жұмыс барысында жүргеннен кейін сіз енді күнде араласып сөйлесіп тұрасыз, танып тұрсыз. Енді Бүркіт мырза, сізге келдік. Кезек. Сегодняшнего дня, то есть как бы ну не сегодняшнего, мы по максимуму тянули, мы уже вообще для других уже как бұл сіз танитын адам, сіз жақсы араласасыз, иә. Маған айтып отыр ма? Еще маған айтып тұрсың ба? Сюда иди. Маған айтып отыр ма? Бұл сізге сұрақ. Аудио жіберген сізге. Кәне, тағы да көрейікші. Тағы бір тыңдайық. Екінші мүмкіндік тыңдайық. Сегодняшнего дня, то есть как бы, ну не сегодняшнего, мы по максимуму тянули, мы уже вообще для других уже как месяц как подняли, вот как цены поднялись на... Не сижусь, вообще не меня не сижусь. Танс, танс, даус. Танс, даус. Я брак миказер, она столько вотро и салаватом за. Ага. Сомен на балянство. Аргара, ты где хунда? Ты где шаргара, ай там. Представь, стоило мы брали за 180, сейчас уже 200 тенге и плюс одна, ну слив, то есть далеко, то есть закрылся одна бухта Арминская. Едит? Siz вообще не істеп жүрсіз вообще. Немен айналысып жүрсіз? Кіммен араласып жүрсіз? Сіз вообще әнші болып жүріп, вообще басқа бір немен айналысып жүрген жоқсыз ба? Сіз осы нефтяник емессіз бе? Контрабанда? Жоқ, жоқ, жоқ. А, болды. Анау, ассенизатордың бастығы. Ол жат ассенизатор деген. Ассенизатор деген анау, септикті тазалайды. Септик деген не ол? Септик деген ол. Жұлдызсың сен Қайрат. Септик деген нәрсе ол жер үйлерде бүйтіп қазылып тұратын. Ішінде. Жер үйлерде болады. Жер үйлерде болады. Зато мен сіздің балаңыздың скапчигінің нөмірін білемін. Қойшы болды. Яғни қазір сөйлеп тұрған жігіттің аты? Білмеймін атын. Иә. Септик деген мен вообще түсініп тұрған жоқпын. Мен жер үйде тұрмаймын да. Мен әйтеуір қазақ тілінің септиктерін білемін. Атау, табыс, көмекші. Кімнің ненің кімге неге қалай септик бар ғой иә адамдарда бар ғой бәрімізде енді бұл септикпен не істеп жүрсіңдер не істеп не болды бірдеңе құлатып алдыңдар ма ішіне қысқа бүрістесіз Қайрат не ғой бағасын көтеріп жатыр деп түсіндіріп жатыр ғой яғни бұл кім бұл не шаруамен келіп тұр сізге бұл анау машиненің шопыры шығар аты аты есімде жоқ Наиль берік аға молодец видео сұрақ Al gittik.
Балаңыздың шкафчигин жасаган завод. Оймайма. Кешириңиз, кетип кал. Сүйген жүрек. Ай, шыркын. Өмірдегі тірек. Көңілдің соғар. Сағынар тілек. Ал. Сүйген жүрек. Ал. Бұл енді клип. Өте бір керемет клип, сізді танымал қылдырған, керемет ән, хит болған ән, дәрмісті, любой. Любой нәрсе білем. Тамаша. Мына бағана көрдіңіз ғой видеодан? Иә. Келесі кадр қандай? Любой деп айтады ғой, любой, любой. Жоқ, мен білемін мен, каждый кадрын білемін. Ал келесі кадр. Бүйтіп оянамын да, бүйтіп тұрамын да, бүтіп-бүтіп деп ана жаңағы күшік чау-чау жүгіріп келеді. Жүгіріп келеді. Зара. Ұйқыдан тұрып жуынбайсыз ба сонда сразу? Жуынбаған күйімде де бейіт көзімді ашқан кезде күшік жүгіріп келеді. Күшік жүгіріп келеді, олай болса дұрыс жауабын қарайық. А, тұра тұр. Все, все, тұра тұр, онда тоқта. Болды, мына аяқ. Мен уже күшік жүгіріп келген екен. Мынау оказывается дерек бойынша біз оператордан сұрадық, бұл сіздің аяғыңыз емес. Иә, менің аяғым. Сіздің аяғыңыз сол кезде түсіретін кезде кішкене андай күскүстеу болған екен, тамыр шығып кеткен, варикоз деп айтса, оны айтамын. Сосын амал жоқ, бір жас қыздың аяғына келіп қойды. Жоқ, одан емес. Одан емес пе? Күшті. Осы клипке ең бірінші дайындалған кезде... Мына сенің аяғың емес пе? Менің аяғым емес. Иә, Мадина, сіздің аяғыңыз емес пе не? Қайраш біліп. А сіздің аяқ қайда болды өзі? Мен сырттан қарап отырдым, аяқты қалай түсірді. Енді ме күшіктің аяғы ма? Видео сұрақ Бүркіт мырзаға. Папа, менің мектептегі апайымның аты кім? Папа, менің мектептегі апайымның аты кім дейді? Гүлсайра апай. Гүлсайра апай. Дұрыс жауабын көрейік. Дұрыс жауабы Сайрагүл апай. Сайрагүл апай. Гүлдердің орнын ауыстырып жіберіпсіз. Шатастырып жіберіпсіз. Гүлсайрасы деп Сайрагүл апай деп балаңызға сабақ беріп жатыр. Балаңыздың сауатын ашып жатыр. Қолына қалам ұстатып жазу үйретіп жатыр. Иә. Апайдың атын білмейді. Отырсыңдар екеулерің. Мен шөпірім біледі. Наилдің атын біліп отыр. Сонда апайға қарағанда анау не афоризатор емес сол. Ассенизатор. А? Ассенизатор. Я вообще осенел от ваших вопросов. Вообще от ваших вот этих жауабов. Ал енді таныдың ба Айдарының нәтижесінде достық жеңді. Екеуіңізді де тепе-тең болды. Екеуіңіз де тең жауап бердіңіздер. Әзірге Бүркіт мырза алда келе жатыр. Шапалақ, құрмет, қошеметтеріңіз. Келесі Айдарымыздың аты жауап бер деп аталады. Жауап бер Айдарында. Сұрақты бір-бірден қойып отырам. Жұлдыз тек қана жұлдыз болып жарқырап жүру керек емес. Сонымен қатар біліммен де көзге түсіру керек, интеллектпен де ары қарай жалғастырамыз. Кеттік па? Дайынбыз ба? Мадина ханым. Иә, дайынбыз. Теңге валютасы қашан айналымға енді? 1900. А, менен сұрасыз ба? Да. 93. Теңге валютасы ашқаныңыз, мен сізге сұрақ қояйын. Теңге валютасы айналымға қашан енді? 93. Абай Құнанбаевтың туған жылы. 1800. Қазақ хандығын құрған кім? Тұр, шеші, не бе, сол жақ. Уақыт жоқ, жауап бер деген ол осылай, осылай, осылай. Балалар өстіп отырмайды, мұғалімдер күтіп. Сұрақ қояды, тарста жауап береді да, күнделігін жинап алып кетеді. Мен отырамға сізбен екі сағат жарып, ентің құсап бұл сізге ент емес қой. Вступительный экзамен емес қой. Сен бұлға түсіп атқан жоқсың ғой бюджетте. Жауап бер деп аталады. Жауап бер. Қазақ хандығын құрған кім? Керемен Жәнібек. Дұрыс. Сен асықпай. Қазақстанда қанша облыс бар? Қазір қосылды екі облыс. Жоқ, жоқ, мен кімге қараймын сол жауап береді. Қазақстанда қанша облыс бар? Айтыңызшы, сен кім бірінші жауап береді? Қазақстанда қанша облыс бар? Мақалды жалғастырыңыз, еңбек етсең? Ерінбей, тояды қарның... Емерсің, 300-дің басын біріктірген хан. 300-дің басын біріктірген хан. Бер тот. 300-дің басын біріктірген хан. Абылай ханның бала кездегі аты? Мансұр. Сабалақ. Қазақтың жаңа жылы? Наурыз.
Несін сесі? 22 наурыз. Не ауып жұтылсын бұл? 22 наурыз. Рейхстагқа тұл тіккен қазақ батыры. Рахымжан Қошқарбаев. Қазақстанның бірінші астанасы. Қызылорда, Перовск, Ақмешіт, Ақмешіт. Иә, Қазақстандағы екі теңіз. Каспий теңізі. Арал. Мен сізге сұрақ қоя берейін, сіз жауап беріңіз. Каспий, Арал. Жер көлемі бойынша Қазақстан нешінші орында? Жер көлемі үшінші орында. А, үшінші емес, бірінші орында дей салайықшы. Бар кет, санап кел. Нешінші орында? Бірінші орында. Точно, тоғыз. Қазақстанда қанша сағат белдеуі бар? Екі, біреу Астана, біреу... Дұрыс, дұрыс. Беркут, сен вообще жауап берме. Қызылорда, Маңғыстау солар. Қазақстан тарихындағы алғашқы мультфильм. Алдыңыз. Қарлығаштың құйрығы неге айыр? Тұрсы, давай, тоқтама. Тұрсы, давай. Я в тебя верю, сен. Тура, гинеколог, акушер сияқты отырмын. Екеуінің орталарында бар. Сен өзіп неге сілкініп жауап берді? Целиноград қаласының атауы осымен қанша рет өзгерді? Қанша рет, қанша рет? Ойбай, біз өтіп қарғалып. 4, 3, 2, 5, 3, 3, 3. Қандай, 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 қандай? Ақмола. Ақмола. Целиноград. Жоқ, Целиноград, Ақмола. Алғашқа алтын адам табылған. Алғашқа алтын адам табылған қала. Алтын адам табылған қала. Қын жерде, жақын жерде. Кетті, барып келейік. Алматы облысы. Қала. Ғарышқа екінші болып шыққан қазақ космонавты? Так, тұр-тұр, бірінші болып шыққан Тоқтар Әубәкіров, екінші Талғат Мұсабаев. Талғат Мұсабаев, дұрыс. Қазақ тарихындағы ең алғашқы фильм? Шәкен Айманов. Тың? Түсірген? Девятая рота? Жоқ. Сен неге адамды шарттастыр? Мына жаман екен. Алғашқы фильм? Мен мынандай сілкініп, не могу я. Аман келді. Аман келді. Қазақ алфавитінде қанша әріп бар? Қаравал, қаравал үстіңе. Қазақ алфавиті жоқ менің, мама. 42. 42, дұрыс. Ойбай. Жоқ, мынандай сілкініп жауап берген болмайды. Бұл сондай. Адам деген мен. Бұл сондай. Уақыт, уақыт керек. Менің ұстазым. Сұрақ жауап, сұрақ жауап. Мынау не сілкініп. Сіздің ұстазыңыз ол бастауыш класында. Тіпті біліп тұрған кезде адам ұмытып кетеді. Ада-да-да деп атқан кезде. Мадина, сіз үшінші класта, бірінші класта болсаңыз, мұғалім асықпайды. Сіз уже 40. Айтпа өйтіп. 42 әріпті біліп отырсыз ғой. Қазақ алфавиті менен күшті. Күші ма? Сондықтан да Беркіт Мырза күшті жауап береді. Ортада бір білмеймін, бірдеңе түлен түртті де қалды. Жоқ, жоқ. Өзімен өзі күлді. Әрине, сіз тараздықсыз, сізге күлген жараса, десек. Олай болса, былай істейік. Бүгінгі жауап бер Айдарының жеңімпазы сөзсіз Мадина Садуақасова. Дұрыс қой. Өткені мен бүкіл сұрақтарды Беркітке қойып отырып, сіз мұн жақтан жауап келді. Жоқ, сіз сілкені. Ана жаққа айқайласаң, мен уже жүрегім бейді толқымай жауап беріп атамын. Абадағадағы деп өткен кезде мен тіпті, құдай сақтай көрсін, мамочка, өзің атын ұмытып кетесің, баланың шкафчығы есіңе түсіп кетеді. Ойбай ма, баланың шкафчығы есіме түсіп кетеді. Ал, ойбай. Жаным ау, құдай ау, жаңам. Бір сұрақ қойып, жарты сағаттан кейінгі жауабын күтсем, міндет түрде айтады. Валерьянка, валидол, нешесіз? Ештеңе керек емес, бәрі дұрыс. Все. Құрметті көрермендер, ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Ең шешуші Айдар таба алмайсың деп аталады. Дәк, Айдардың шартын түсіндіріп кетейін. Туған жылыңыз. Сен резк бейт қоса. Зачем өйтіп? Даже мен өзімнің туған жылымды ұмытып кетем, мынандай айқайласаң. Ойлай айтам. Спокойно қой керек қой. Айдардың шартымен түсіндіріп кетейін. Қазір сіздердің алдарыңызға 4 адам шығады. Я болмаса 5 адам шығады. Бұл 5 адам сіздердің өмірлеріңізге қатысы бар адамдар. Яғни бір жерде кездестіріп жұмыс жасайсыздар. Иә. Сұрақ қоямыз, сол сұраққа байланысты кім екенін сіздер табасыздар. Яғни интуиция бойынша. Дұрыс па? Олай болса, міне, шапалақ құрмет қошеметтеріңізге қарсы алайық. Ух ты, қандай тәтті қыздар. Міне, тәп-тәтті кішкентай балапандарымыз қазір сіздерге көмектесетін болады. Енді Беркіт Мырза, бұл жерде
4 кишкентай балапаныңыз сиздин өмүрүңүзгө катысы бар адамдар. Сурак. Осы 4 балапанын ичинде кайсы сиздин балаңыздын сыныптасы деп ойлойсуз? Кайсы баланын сыныптасы? Кайсы балаңыздын? Оны айтпайбыз биздер. Айтып койсак билип коясыз. Сиз булай истек, энди сиз 1 мүнөт сүйлөссөңүз болот. Осы 4 кишкентай ханчайымга сурак коюп сүйлөссөңүз болот. Өзүңүзгө нактуу жооп алуу үчүн. А, суроого болом? Я, 1 мүнөт сүйлөссөңүз болот. Канчынчы класста окуйсуң? 3-чү А. 3-чү А. 3-чү А. Дурус го? Балапан, сиз бул мектепте окумайсыз. 3-чү класста, бул класста окумайт, кишкентай кыз го, 5-те, я? Бул кыз кишкентай эмес, бул кыз стат управлениеда бухгалтер экономист болуп иштейт. Жаным, МГУ-да бүтүргөн. Сен чи? Московское образование. 3-чү А. 3-чү А. 3-чү А. А сен чи? 3-чү А. 3-чү А. А, шүүдү. Сиз чи? 3-чү А. 3-чү А дейт. Бәрі класстас емес па? А, Айбек? Бәрі де болып қалуы мүмкін. Мадина, қазір сізге сұрақ келген кезде, сіз қиналасыз. Біреу ғана 3-чү А сыныбында оқитын, интуицияңыз қаншалықты, әкелік инстинктіңіз? Бір. Бір. Фақат садеже бір. Олай болса, дұрыс жауап болса, бір қадам алға аттасаңыз болады. Қате. Осы ғой дұрыс ответі. Сен ба? Иә. Иә. Сен қазақсың ба? Иә. А. Орыс балаға жақын. Яғни, бір қытағымыз таппады, осы қызбен бірге оқиды. Иә. Атың кім? Бәлкім? Мен атым Баян Сұлу. Құдай! Баян Сұлу қандай әдемі? Келін болып үйіңізге алып келуі мүмкін балаңыз. Кім біледі? Тамаша, балапандарымызға құрмет қошемет. Рахмет сіздерге. Құдай жандар, аман жүріңдер. Мадина ханым. Бағана Бүркіт ағамыздың адамдары кішкене алыстау еді ғой. Yeah. А бұл жерде тікелей сіздің кәдімгідей біте қайнасып әулетіңізде бірге өсіп өніп тіпті бір фамилия Садуақасовтар әулеті деп айтсақ артық болмас. Болды ғой. Ортаға біліп тұрмын. Шақырамыз. Кеттік ал. Ал, міне, сізге қатысы бар 4 адам. Мадина ханым, 4-үне қарадыңыз. Иә. Қайсын танып тұрсыз? Бұрын соңды бір жерде көрістіңіз ба, ұшырастыңыз ба? Көрген жоқпын, шын айтайын, ешкімді. Танымаймын. Шатастырған жоқсыңдар ма? 2015 жылы Бурабай Әзілфест деген КВН ойындары болды, фестивалі болды. Иә. Сол кезде сіз Жасынар деген командамен бірге көрініс ойнапсыз. Иә, есімде, ол сол бір рет. Со звездой дейді ғой, яғни. Иә, иә, иә. Сол Жасынар командасының звукачы, яғни әуенмен әрлеушісі кім? Құш, сондай сұрақ қойып жатсың ба? Мен қайдан білемін ол звукачын? А қалай білмейсіз? Сіз бірге ойнаған жоқсыз ба? А, қасында отырды, иә, ол звукач болса да, иә. А, қазір, қазір. Так, так. Сіз кездестіңіздер, бірге дайындық үстінде дайындалдыңыздар. Фестивальда және де екінші орын алдыңыздар. Бүгін бірінші орын алдық. А, бірінші орын алдыңыздар. Кажется. Есіңізде ме? Иә, аттық, иә. Бірінші орын алғаныңыз есіңізде, қайда болғаныңыз есіңізде. Бәрі есімде. Қай Жасынар КВН командасының қайсысы музыкант ішінде? Бір минут уақытыңыз бар, тілдесіп сұрақ қойыңыз. Қош, соның бір секунд, бір минутың деген жаман екен. Есін шығарып адамның. Басыңызды ұстап отқанда уже 20 секунд өтіп кетті. Тұра тұр. Уақытыңызды тиімді пайдаланыңыз. Менің ойымша мына үшінші номердегі что то былай түрі таныстау сияқты, сосын звукорежиссерге келе ма? Сұрақ қойып көріңіз, салмағын қанша деген сияқты. Мына үшінші сияқты. Яғни сіздің интуицияңыз бойынша, интуициям бойынша үшінші. Жасынар КВН командасының музыкалық әрлеушісі үшінші номердегі кейіпкер. Иә, бір шаг аттасаң болады. Егер дұрыс жауап болатын болса, кейіпкер бір қадам алға шықсын. Шапала құрмет, қошемет, не деген память, не деген... Иә, енді рұқсат болса, бірінші орын алған ойыннан сол кезде сізде архив фото қалған екен. Бір көріп алайық, еске алып ал. Міне, Жасынар КВН командасы... Мынау мен. Мынау сен ба? Мынау бала. Иә, ол кезде жас,
Kazır, şimdi körüp tursuz. Kanar. Siz de burun kanday ediniz, kazır körüp tursuz. Yok, özünüz ödeme bulup tursuz. Bu balanın ismi? Esinizde yok mu? Üçüncü nomer. Yani adınız? Jomart. Jomart. Şabalak, kürmet, koşumetlerim. Jomart, sizde eski alıp kalganını ben tanğı alıp oturum. 15 yılı bulan okuyga. Kep kümçe şal? 7 yıl bulup. Şaş şok bu ujı? Енді қанша жыл өтіп кетті? Шоқана шашы бір алып бітіп тұр да, содан несе тура бұлай бітіп тұрса, мен ойым. Сізбен ойнағаннан кейін шашы түсіп қалды. Кені сонша стресс алды сізден. Қойшы, Жабалақ құрмет қошеметтеріңіз. Мадина Садуақасова дәл тапты. Жауабыңыз өте дұрыс, Мадина ханым. Молодец. Қанша жыл өтсе де, ұмытпайды екен көп нәрсені. Қанша жасыңыз жалпы неше жыл өтіп кетсе деді. Тамаша құрмет қошеметтеріңіз. Өздеріңіз көріп отырғандай құрметті көрермендер, таба алмайсың айдарының жеңімпазы әрине Мадина Садуақасова. Жалпы бүгінгі бағдарламада кім жеңіске жетті, кім қарапайым, кім жұлдыз ауруымен ауыратынын біз бірер секундтан кейін міндетті түрде анықтайтын боламыз. Олай болса, Астана телеарнасында жұлдызбысың жаңа шоу бағдарламасы қонақтарымыз Беркут Мырза және Мадина Садуақасова. Жалпы тартысты керемет ойын болды. Жалпы бүгінгі жеңімпаз кім деп ойлайсыз? Жалпы мына керемет статуэтканы әдеттегідегідей бағдарламаның соңында жұлдыз ауруына шалдыққан адамға беріледі. Осы статуэтканы алып кетеді. Сіз қалай ойлайсыз? Кім деп ойлайсыз? Қайсыңыз қарапайым, қайсыңыз жұлдыз ауруымен аурасыз деп ойлайсыз? Қайсыңыз аурусыз? Білмеймін ғой, шын айтайын. Білмейсіз, иә? Шын айтам, білмеймін. Беркут аға, сіз қалай ойлайсыз? Осында кезде екеуі де қарапайым бола қалғанда. Жоқ, негізі Беркут өте қарапайым жігіт, шын айтам. Беркут негізі қарапайым. Өзгермейді мінезі. Мадина қарапайым ғой? Мадина қарапайым. Мадина қарапайым. Кім звезда сонда ортада? Өзіңсің. Онда өзің. Қайрат Әділгерей. Онда мен өзіме алып қалам. Нәтижесінде екеуі де тең көлемде ұпай жинап отыр. Яғни бұл статуэткасы, жұлдызбысың бағдарламасының статуэткасы өзімізге қалайын деп тұр. Яғни біздің келген қонақтарымызда екеуі де қарапайым, екеуі де халыққа жақын. Яғни ешқандай жұлдыз ауруменен ауырмайды. Өте қарапайым жандар. Қарапайым болып жүре беріңіздер, халықтың ыстық ықыласына бөлене беріңіздер, батасын алып, көгеріп, өсіп, өне беріңіздер, биіктен көріне беріңіздер. Келесі кездескенше, күн жақсы, сау болыңыздар!